екукунун программалық программалык жазыларды жазаларды мамлекеттік қызматының бейтап қанасына атайын тез жардам унаасы тапшырылды жазаларды атқару мамлекеттік қызматының төрағасы Асқа тегенбердиев европа коопсуздук жана қызматташтық бойынша ұйымының бішкектегі программалық кеңсеси таравынан көрсетілген жардамға разычылық білдіреп, алдыда қызматташуға үмүт айтып медициналық қорғу, жабық шартта айтты Техникалық жардам беру пенитенциалық тутумду реформалау бойынша долбоордун 2021 жылға ғырата түзілген жылга әрекеттер планының алқағында аракеттер ашырылды атайын тез жардам унаасы заманбап талаптарға жана стандарттарга жооп берет азыркы пандемиянын оор учурында бұл бізге ең керектүү бері. бири ушул реанимобиль толук заманбап талаптарға туура келген жабдуулар менен камсыз болунган бул жерде кварц лампалары кислороддук баллондор экг дефрибулятор жана башка медициналық жабдуулары бар мына ушундай оор заманда биздин кызматкерлер медициналық кызматкерлер болгон күшін жумшап эпидемиологиялық ситуацияны көзөмөлдө кармап турганда мына ушундай жардам бізге чоң стимул болуп ушул ситуациядан оңайрақ чыгып кеткенге өбөлгө түзүп берди